Президенттің болашаққа бағдар рухани жаңғыру стратегиялық мақаласы негізінде елбасы кітапханасының жетекші ғалымдары семинар-тренинг әзірлеген болатын. Соған қосымша ретінде жылжымалы ғылыми ағартушылық жоба дайындалып, Павлодарда жария етілді. Алғашқы тыңдаушылар университет, колледж, мектеп мұғалімдері мен мемлекеттік қызметкерлер. Негізі семинар мақаланың басты ережелерін түсіндіруге бағытталған. Бәсекелік қабілет ұлттың 21-ші ғасырдағы жаңғыруы, Қазақстанның тарихи жолы мен эволюциялық дамуы, ұлттық бірегейлікті сақтау, сананың ашықтығы болашаққа бастар жол деген тақырыптарда дәріс оқылды. Рухани жаңғыру жөнінде жан-жақты түсінік алуға арналған ғылыми ағартушылық жоба солтүстік Қазақстан, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарының ауыл аймақтарында да жұртшылыққа кеңінен таныстырылады. Халық бұл бағдарламаны жоғарыдан түскен емес, біз не істеуіміз керек деген сияқты. Бұл бізге жасалған, біз не істей аламыз? Осыны қолдана отырып, осы рухани жаңғыруды өзім қалай өзгерем? Ауылдағы біздің қандастар, бауырларымыз солай ойласа, әрқайсысы өзіне соны, мына рухани жаңғыруды өзіне қарай бұрса, мен ойлаймын, сонда біздің мынау рухани жаңғыру өз нәтижесіне жетеді.